Атырау облысындағы Мақат ауданында соңғы жылдары ауыл шаруашылығы саласында қарқынды өсім байқалады. Жергілікті шаруа қожалықтары мемлекеттік бағдарламалар аясында тың жобаларды қолға ала бастады. Шағын кәсіп иелері шикізат дайындау кезеңін артқа тастап, ендігі кезекте өндіру, өңдеу саласын кешенді түрде дамытуға күш салмақ ниетте. Экономиканы әр тараптандыру саясаты бойынша Мақат ауданында соңғы жылдары шағын және орта бизнес саласына жете мән беріледі. Мәселен, досорлық кәсіпкер тұтынушылар тарапынан жоғары сұранысқа ие жылыжай кешенін іске қосқан болатын. Мұнда құлпынай, қызанақ, қияр және өзге де көкөніс түрлері өсіріліп жатыр. Жергілікті шаруа ауылдастарына өнімін арзан бағамен ұсынады. Қазіргі кезде жылыжайымызды кеңейтеміз деген жоспар бар. Егер де мемлекет жағынан біздің тоғымызды күшін қуатын үлкейтіп берсе, 380 вольт қылып газ құбырын тартып берсе, біз жұмыс жасауға дайындығымызды білдіргіміз келеді. Қазір бұл шағын жылыжай маусымына 8 тонна өнім береді. Кәсіпкер ісін ұлғайтып, келесі жылы өндіріс қуатын 80 тоннаға дейін жеткізсем деген ниетте. Бұдан бөлек аудандағы 1213 жеке кәсіпкер, 77 заңды тұлға мен 7 шаруа қожалығы өткен жылы 8 миллиард 456 миллион теңгенің тауарын өндіріп, түрлі деңгейдегі сервистік қызмет көрсеткен. 2016 жылы 26 кәсіпкерден ұсыныс түсіп, жалпы көлемі 216 миллион 900 мыңның үстінде несие алды. Жеңілдетілген мемлекет бағдарламалары арқылы бұл алынған қаражаттың бәрі қазір мақсатты пайдаланып, кәсіпкерліктерін қарқынды дамып келе жатыр. Қазір аудандағы шағын және орта бизнес саласы 3000 адамды жұмыспен қамтып отыр. Биыл жергілікті кәсіпкерлер тарапынан 60 жаңа жобаға ұсыныс түскен. Әзірге бұған 1 миллиард теңге көлемінде қаражат қарастырылып отыр. Бекен Әлирахым, Темірлан Сұлтанғазы, Атырау облысы, Хабар 24.